Қадірмен телекөрермендер, мынау форель деп аталатын балық. Бұл балық тек қана таудың салқын таза суында өмір сүреді, патша балығы деп атайды. Енді бүгінгі бағдарламамызда дәл осы форель фермасы жайында сөз етеміз. Бізбен бірге болыңыздар. Бұл балықты қалай өсір асырайды екен, бірге тамашалайық. Форель тау өзендері мен көлдерінің тұщы суында тіршілік ететін балық. Салмағы 8-10, кейде 30 келіге дейін жетеді. Денесі ұзын, аузы үлкен, жақтарында өткір тістері болады. Ақпан-сәуір айларында судың температурасы 4 немесе 5 Цельсий градусқа жеткенде уылдырған өзендердің қиыршық тасты жерлерінде шашады. Міне, осындай форель балығын қолдан өсіріп көбейтуді қолға алып жатқандар бар. Солардың бірі Арман Баймұханов. Ол осыдан 2 жыл бұрын Есік қаласындағы Алатау бөктерінде форель балығын өсіруді бастап кетеді. Оның себебі де бар. Статистика бойынша республикамызға 90% балық шетелден келеді екен. Соған қарап, сондай ойымыз келген, неге жақсы балықты өзіміз елімізге біз өсірмейміз. Қолымызда су бар, адамдар бар, бәрі бар. Содан кейін сол форель деген балықты өсіреміз деп ойымыз келді. Қазір бізде осы бочкалардың ішінде бізде 500 мындай шабақ балық бар. Форельдің малёгі дейді. Форель балық өте таза балық, тек қана таза мөлдір суда өмір сүре алады ол. Форельге нарықта сұраныс үлкен. Егер өнім көлемін көбірек шығара алсақ, келешекте республикамыздың барлық өңірін қамтамасыз етіп болғаннан кейін көршілес елдерге де экспортқа шығаруымызға болады дейді ферма директоры. Ары қарай біз осы өсіріп, товарный балық дейді ғой, сол товарный балық шығарып, переработка жасап, бәрі осында бәрін жасаймыз, бәрі жергілікті болады. Содан кейін местный жергілікті базарға сатамыз. Алматы бар жанымызда. Ресторандар бар, туризм бар, балық аулау бар, бірақ жоспарымызда шетелге шығаруға ол да бар. Біздің форелевый фермада қазір 20 адамдай жұмыс жасап жатыр. Ары қарай біз оның санын көбейтеміз. Жалпы 30 адамдай жұмыс істей береді, бастан жұмыс болады оларда. Бәрі Есіктің тұрғындары, осы жергілікті тұрғындары бәрі. Бір жарым жыл болды осында істейді. Осында мынау бәрі жұмыс қиын емес. Балықты қараймыз ғой, тазалаймыз. Производствоның бочкалар ғой, бочканы тазалаймыз, сортировканы, навесканы жасаймыз. Температураны өлшейміз бәрін, күнді өлшейміз. Суының бәрін қараймыз. Бізде 2 водовод бар. Соның бәрін қарап, тазалап. Жазда бізде тау жақта температурасы басқаша. Бізде тауда 12-ге кетеді. Сәл үлкен температурасы 12 жылы. А қысташы 2-ге. 2 градус. Күнде өлшеп тұрасыздар ма судың деңгейін? Күнде бізде журнал бар, бәрін журнал. Күнде өлшейміз. Форель нәзік балықтар санатында болғандықтан да жақсы күтім қажет. Сол күтімге уақытылы берілетін жемінен бөлек суының мөлдір, таза әрі жеткілікті болуы да маңызды. Тау өзені тентек қой. Кейде арнасынан тасып, кейде ластанып жатады. Міне сондықтан оны үнемі бақылап отыратын білікті маманның болғаны жақсы. Сол біздің негізгі жұмысымыз болатын, мына осы Еңбекші Қазақ ауданындағы жерді сусыз қамтамасыз ету. Сол жұмысты біз істеп келе жатырмыз осы күнге дейін. Қосымша мына 2 жыл болды, мына балық өсіреміз деп жоба болды. Биыл енді нағызында айтқанда сол істеліп келе жатыр. Форель балығы үшін судың температурасы 18 градустан аспауы тиіс. Ал тау өзені суының температурасы 10-15 градустан көтерілмейді.
қыста қатпайды. Оның үстіне таза әрі қажетті оттегі де жеткілікті. Бұл нағыз балықтарға керекті табиғи су болғандықтан да ферманы тау сағасында орналастырған. Мына балыққа радужный форель дейді екен. Соған өте мына суы, жері бәрі өте керемет келеді екен де. Неге десеңіз, өте жылы болса ол өспейді екен, өте суық болса да ол тағы да өспейді екен. Именно со 12-14 градус су, соның көн ауасы да су тастан өткенін көн кислород соғыс жеткілікті, балық жақсы өседі көн. Балық өсіру ісіне құлай берілген мамандардың бірі Нұргелді есімді азамат. Ол бұл жұмыстан ләззат алатын көрінеді. Жұмысқа келсем, жаным тыныштық тауып рахаттанам. Сондықтан да өз жұмысымды жақсы көремін дейді. Осы каналда балықтар асыраймыз. Бұл балықтарға таңертен келеміз, сеткілерін тазалаймыз. Сеткі тазалау жұмыстарымен істеген кезде балықта өте нәзік келеді. Сондықтан оны абайлап барынша жақсылап қараймыз. Таңертен келеміз, жемдері бар өздерін, қандай балыққа қандай жем керек, соларды бес уақыт кормить етеміз, солай. Тағы да тазауа, су мөлдір тап-таза болу керек. Енді қызық, өзі балыққа қарау, тазауада жүру, тауда не жетсін, бәрі жақсы жұмыста. Тау бұлағының тастай суын тиімді пайдаланған азамат көз қорқақ болғанымен қолдың батыр екендігін дәлелдеп отыр. Әрбір адам өзінше еңбектене білуі керек. Қазіргі заманның талабы осындай. Біреуге алақан жайып көмек күткеннен келер пайда жоқ. Керісінше ісіңді баста, жемісін көресің. Бастысы мақсат қойып соған жетуге ұмтылу керек дейді кәсіпкер. Қазір мен телекөрермендер дәл мына мен тұрған жерде балықтардың кішкене, яғни форельдің кішкене сабақтары өсіріледі. Ал енді мына бөшкелер болатын болса, 17-18 куб су сиятын бөшкелер. Дәл мына мен қасымда тұрған мына бөшкеде 5 граммдық балықтан 5000 данасы өсіріліп жатыр. Ал енді балықтардың көлеміне қарай әртүрлі данасы салынады. Яғни 100 граммдық балық болатын болса, 1500 дана балық өсіріледі. Ал енді бұл жерде өскен балықтар ар жақта үлкен арнайы көл шықпар, көл. Сол жерде үлкен 30 сантиметрлік 1 метрге жуығы 15-20 келіге тартатын, 5 келі тартатын балықтың барлығы сол көлде өсіріледі. Енді дәл осы жерде балықтарға күнделікті күндіз 5 уақыт, түнде 2 уақыт арнайы дәрумендері бар, тамағын беріп отырады. Бұл бөшкелердегі балықтар салмақ қосып үлкейіп, келіге жақындағанда оны мамандар іріктеп сорттайды. Өз-өзіне келдау дегендерін арнайы бассейнге жібереді. Бассейнде бір келіден 20 келі аралығындағы балықтар өсіріледі. Жаз айында балық дәмін татып көремін дейтіндер болса, дәл осы жерге келіп, қолына қармақ алып балық аулауларына да болады. Және сол аулаған балықтарын қуырып жеулеріне де мүмкіндіктер бар. Пока бір жақта тұрады, біз балық өседі ғой, сосын балықты аламыз, сосын бассейнді солай. Біз сосын тазалаймыз мына жақта. Ол сосын су қоямыз ғой, су кетеді, соны балықты сосын. Мына водоемда 5 тонна балық бар. Күнде тамақ беру керек қой, бізде график. 5 рет күндіз береміз, 2 рет түнде береміз. Тамақ береміз. Жемі қандай жем бұлардың жемі? Жемі мынандай жемі ғой. Мынандай жемі. Мынау составта минерал, витамин бар. Соевый шрот, андай балықтың ұны, растительный масло, андай кукурузный глютен, сондайдың бәрі бар. Түн ішінде істейсіздер ме? Мен өзім сменмен. Бүгін түсіп отырым, сол түнмен қараймыз, судың уровеніне қараймыз. Таудан қалай келеді, су нормада болу керек. Солай. Су әрқалай, әр уақытта әрқалай. Оны айтып білмейсің. Көктемде жазда кішкене су не бұл, қыста таза болады су. Су таза болған балықтарға жақсы. Форельге сұраныс үлкен, себебі балықтың бұл түрінде адам ағзасына аса пайдалы
А, Б, С дәрумендері өте көп. Форельді суға пісіріп немесе қуырып жеуге де болады. Дәмі тілі үйреді. Міне осындай балықтарда өсіріп отырған бұл орын бастапқыда Есік қаласының маңындағы 5 гектар шаруашылық жерлерін сумен қамтамасыз етіп келген орын болған екен. Бұл жұмысты бастағанымыз 1971 жылы Жамбылский гидромелиоративный құрылыс институтын бітіріп, гидрофак деген факультетін осына келдік распределениеме. Кегенде сол мезгілде осы мына Есікский оросительный система дейді, соның барлығы как раз іске қосылды сол жылы. Дальше осы каналдармен, осы системмен екеуміз түйдей жастымыз деп айтуға болады. Елбасының Қазақстан халқына жасаған жолдауында шағын және орта кәсіпкерлікке қолдау көрсету жөнінде нақты тапсырмалар берген еді. Міне сол жолдау аясында форель фермасы таза отандық өнімді дайындауға өз үлесін қосып отыр. Біздің өнімі 100% қазақстандық өнімі. Шабақтар, малюктар, жемдер, арнайы жемдер бәрі Қазақстанда шығарып жатыр. Ешқандай шетелдік нәрсе ішінде жоқ. 100% қазақстандық өнім осы. Күнде бізде журнал бар, бәрін журнал күнде өлшейміз. Азанда кешке жақты. Қазір мына жақта бұл қазір жылы ғой. 3 градус, 4 градус сондай. Қыста мұз болып қатып қалмай ма? Жоқ, мұз болмайды мына жақта. Мұз болады ананы, шетінде болады. А былай проточка ғой бізде, су ағады, мұз болмайды. Екінші жыл болды ғой, бәрін көріп. Сонау 70-ші жылдан бері қарай бір салада табаны күректей, 45 жылдай тапжылмай жұмыс істеу үшін өз ісін сүйуі әрі болаттай берік төзімі болуы қажет ақ. Ал Досымжан ағамыз болса, міне сондай өз ісін мақтан тұтатын маманның нағы өзі. Қазір біз жасарымызды жасадық, асарымызды асадық шыны керек. Қазір жас жігіттер келсе, дұрыс маман деп көрсек, мына өз чабаның таяғын ұстатуға мен дайынмын. Бүгін десе, бүгін болса, онда жігіттер өте оған риза болар едім. Өйткені қазір көрмей жатырмыз енді шыны керек. Дұрыс маман ауыл шаруашылыққа, сондай жұмыстарға қазір бәрі я экономист, я программист, анау мына болып кетті мамандық. Мүмкін қазір уақыттың сұранысы сондай шығар. Бірақ мен ойлаймын, мына жерде біз ауыл шаруашылық көбірек шұғылданатын Қазақстан бойынша сол ғой. Сол көбірек дұрыс гидротехник болса екен, агроном, инженер, зоотехник. Әйтсе қазір шаруаларымыз жеке шаруашылық. Өзі гидротехник, өзі зоотехник, өзі агроном, өзі защитник солай болып кетті ғой. Өйткені әрбір жерде өз маманы болу керек деп сөйтіп ойлаймын мен. Мен ойлаймын, біздің шаруашылығымыз өте жақсы пайдалы. Қазір 20 адамдай жұмысы бар, жұмыс істеп жатыр. Ары қарай көбейтеміз оны 30 адамға. Балығымыз экологиялық таза. Қазақстанға ол керек нәрсе қазір. Көріп тұрсыздар ғой, 90% шетелден келеді. Өзі өте 100% Қазақстан өнімі керек өзімізге. Сол үшін мен ойлаймын, бұл біз өте қуаныштымыз соған. Сондай жұмысымызға.